Құрметті жолдастар, ассалаумағалейкум. Мына кадрлар. Тамаша түсірілген сыртынан, ауадан, ішінен барлық осы камерадан түсіріп жүрген нәрсенің барлығын түсіріп жүрген біздің тамаша операторымыз Рустем. Человек, который обычно находится... Да, я обычно нахожусь за камерой, поэтому мне не совсем привычно перед объективом быть. Но ничего, я думаю, справлюсь. Бүгінгі біздің бейнебаянымыз осы жігітпен байланысты, өйткені бұл жігіт қазір өзіне көлік сатып алғысы келіп отыр, и біз қазір автосалонға кетіп бара жатырмыз осы жігітке көлік алу үшін. Вот он пошел, тест-драйвқа кетті. Қаншама түрі тұр ғой мынау, X70 дейді. Да, ауышып кеткен екен, базар жоқ. 2 миллиона 2 миллиона 80 тысяч, короче. Молодой хочет миллион, и не молодой хочет миллион, yeah. Да любой хочет миллион, миллион, целый миллион, yeah. Молодой хочет миллион, и не молодой хочет миллион, yeah. Да любой хочет миллион, целый миллион, yeah. Так, спорт режим, спуск с горы, 360 камера, парковщик, короче, вызов автопарковщик, несі бар, парктроник бар, старт, стоп, холд, короче. Блин, тут все есть, да? Охренеть В просто. современных машинах вообще все есть. Я не удивлюсь, если здесь есть даже мертвые зоны, смотрю, точно есть. В этом-то и фишка китайских автомобилей, что там все есть. Все есть уже. Подогрев задних сидений даже. USB зарядка мембрия. Мына қарасаңда істеп тастаған. Стеклянный вообще оправсын. Люк, короче, люгі бар. Панорамная крыша. Панорамная крыша, короче. Слушай, а как музыка интересна. О, все, движуха пошла. Блять, мен минусын табан десем таба алмай тұрмын да. Не, базар нет, нормально, ну такие. Вот и зарядка даже есть, беспроводная. Лучик сангара. Дизайнеры тут поработали. Дизайнеры поработали, да, базар нет. Качество тоже неплохое вроде бы. Базар жоқ енді. Ну, этот старый аппарат. Тот, который на улице, он новый. Тут 25-го года рестайлинг. Ну и то хорошо смотрится. Да. И, скорее всего, на него еще скидка будет. Пошли посмотрим. Точно такой, что только белый. Целый миллион, yeah. За столько лет не заработал лям, ход я упорный. А так бы взял крузак 300-й черный. Дом в Алмагуле на водозаборный. По вечерам у Басика курил бы отборный. Если в 90-х открыл бы бизнес игорный, со временем купил бы команду футбольной сборной. А так мечтать ништяк, будто встаешь на волны, будто на коне вся жизнь идет по полной. Раз миллион, 2 миллион, 3. Хоп, потянулись все фейк-кенты. Телефон бомбит и горят огни. Но тишина, когда ты на мели. Серые будни, пьяные ночи. То по ресторанам, то донер. Что касается мультимедиа, все подогревы здесь, то есть обдув, подогрев передних сидений на кнопочках. Қыздырып тұр прям ультра. Два режима. Экономичный и спортивный. А это максимальная комплектация? Это максимальная комплектация, да. Вы что-то конкретно рассматриваете? Какую-то? Ну, пока вот смотрю, выбираю, показываю. А с чем сравниваете еще? Хавал Джолион еще. Ага. Ну, в ценовой категории вот примерно такое. Айттым істеме деп ше бүйтіп. Бір істемге. Так, сиденье там с электрорегулировкой, да. Его в Беларуси собирают, да, эту машину? Да. Поэтому BLG. Поэтому BLG. Как Джили, только белорусский. А сколько стоит от и до? Со всеми скидками стоит 2 460. За наличку будет 2 600. О, даже так. Да, то есть за кредит, за трейдинг очень выгодные скидки. Здесь 360, да? Вправо едем. Да, в этой комплектации 360. 360. Опа, вон он включился. О, прикольно. Сейчас. Также есть 3D,
можно покрутить, посмотреть. Вокруг себя. Да, есть в 2D. Ну, космос, конечно. Да, также есть крупнее, дальше. То есть вот это у нас передняя камера, задняя камера, также передние колеса и задние колеса. Датчик мертвых зон тоже есть, я так понял. Да, да. А, вот в зеркалах, да? Они по умолчанию идут или это как опция? Это опция именно в максимальной комплектации. Здесь сколько? 150 лошадей, да, по-моему? Да, 150, Ух ты. 3 цилиндра, турбо. Также есть режим спорт. О, Блин, резвая, да? Газ такой, он чувствительный. Вот это мы на спорте сейчас поедем. А, вон оно что. Да. Я только коснулся, он... Так, мы- Какой-то қызды пожатырмал. Пока едем прямо. А как с запчастями? Сервисным обслуживанием? Все есть, все по наличию, в Беларуси же собирают. Ждать ничего не надо? Нет, ну буквально, если запчасти прям нет какого-то конкретно, но там неделя, максимум 2 под заказ, все у нас в сервисе привозят. Для 150 лошадиных сил, мне кажется, она очень резво Она идет. очень резво, да, действительно. Очень резво. На педаль газа она прям моментально откликается. То есть нажал. На самом деле вот очень много раскупает. Вот, А, кстати, там она камеру прям заглянула даже за поворот практически. А этих нету здесь? Вот, появились. Интересный аппарат. Открой крышу, а? Посмотрим. Просто Крышу? этот. Точно. Просто шторку. Там не смогли посмотреть. А, тут этот. Тут шторка, естественно, да. Этот не надо открывать, достаточно. Этот не надо, да. Ну, тут очень хорошая панорама. А то там люк. Ой, может быть. Так, ладно, как глушить? Так, нажимаете Тут вообще, тормоз. кстати, ключ. Бесключевой доступ здесь. Ну что? Ну что я вам могу сказать? Аппарат космос. На педальку он сразу. Он, да, капец. Причем только я дотронулся, он уже сразу это. Смотри, 150 лошадиных сил, а у RAV4, на котором мы ездили, сколько было? 170. А Но такой динамики почему нет. так? Почему? Куда? Динамики нет. Где там лошади? Я не понимаю. Машина задушена. Тот 4-цилиндровый нормальный мотор. А этот китаец, BLG, белорусский китаец, он 3-цилиндровый, 150 лошадей. 1,5 литра мотор, прикинь. Советуют вот этот мотор, он уже такой. То есть берут таксисты, каршеринг используют их. Такие крупные корпорации, как Яндекс, они бы не стали брать, если бы была плохая машина. Короче, у меня мнение какое было, такое и осталось пока. Но я немного приятно удивлен. Вот, скажу честно, я немного приятно удивлен. Удивлен тем, что такая машина и уже многие вещи идут по умолчанию, понимаешь, да? Это только начало. Немногие вещи, я бы сказал, все. Все вещи. Все современные Да. Атрибутики, достижения, да. они все в ней есть. Да. Только немного глючит иногда. Ну да. Вот он, братан. Джетру. Какой-то француз. Француз, походу. Джетру. X90 плюс есть, вот он. Блин, столько сейчас. Раньше новый маркелер пайдавал. Ой, ё-моё. Вот этот G-Tour, да, вот этот T2. Конкретно эта модель, видишь? Это же Land Rover. Да, Они да. просто скопировали Land Rover и сделали вот такую вот тачку. И это вообще какие-то непонятные эмблемы какие-то, ё-моё. Иксы какие-то, черри. Вот он. Черриге келдік жолдастар. Черри, он же Тенет, да? Смотри. Емнан қарса черриң қандай зіңгілдеп тұр музыканы. Видишь, черри как встречает? А, музыкально? Да. Мәссаған. Орттырғы Шымкент пати. Черри 9 дейді. Екі үлкен экран. Планшет, короче. Беспроводная зарядка. Кондиционер. Кожа, рожа. Потолок, короче. Это ихний флагман.
Ең ауышып кеткен машиналардың бірі дейді осыны. О, целиком, да? Как раньше, Істеп тастаған асайға. Целиком экран BMW-дағыдай. Прикинь? встречает. Ну, он всех так встречает, да? База жоқ. Ассалаумағалейкум деп тұр дей ма? Әрі қарай басталды. База жоқ. Көрдіңдер ма? Реск істеп тұр. Android. Бәрі бар, короче. Не керек? Беспроводной зарядка. Хрустальный ішінде тигрдің суреті бар мына. Не поставили. Sony, короче. Блин, прикинь, подогрев задних сидений даже бар, көрдіңдер ма? Опционально уже по умолчанию келеді машиналарда. Тоже красивый цвет. Мынандайың бар и мынандайың бар. Дәл сондай ғой. Еще де сол. Бұның бірақ люк жоқ екен. Мынау Т4 уже. Шамалы кетті уже. 9, 7, мынауында 7 и мынауың 4 болып келді уже. Все имеют светодиодную оптику максимальную. То есть очень яркий белый свет. Моторы. Четверка 1.5, 147 лошадок. На семерках 1.6, 150 лошадок. На восьмерках 227 месяцев. Нас интересует. До рестайлинга версия. Последняя и больше поставить не буду. После него еще и рестайлинг вышел, да? Вот рестайлинг. А, все понял. Да, грубо говоря, если, например, вот эту машину вы сейчас хотите... Даже. Единственное, внешне отличается и по салону. Ну, то есть, габариты те же, а панель... Мына уже рестайлинг ты. Уже аты өзгерген, тенет болып кеткен. Дизайн и опциями берет. Аризу мынау. И мне. У тебя есть дома колонка? Нет, сказали, дадут, если машину купишь. Қақ кеткен дейсің ғой. Короче, вот так вот. Черри. Хавалға да келдік. Хавал ма, хавел ма, хавал ма. Әкесін алсын қаптап кетті ғой мына қысық көз Қытайдың көліктері. Сынып кеткен мына. Анасы копия Ауди. Бір осырып қойған сияқты иісі. Бәрі бір ғой, короче, ішінің бәрі. Так. 2 миллионнан 3 миллионға дейін бағасы. Мен айтам Рүстемге таста деймін, қайтесің Қытайдың көліктерін. Кеттік бушқа қараймыз, сол бушқа қарауға келдік. Вот твоя стоит машина, братан. Пошли, погнали. Не, тұр ғой бәрі тұр. 1 790, вот идеальный вариант. Q3. А там новый. А там новый, да. А это прям немец, это реальный автомобиль. Какого года? Мен айтамда қайтесің таста деймін Қытайда. 2015. 2015 год, 160 тысяч, 1 790. Мне нағыз машина. Бушка. Ну смотри, этой машине уже 10 лет. 10 лет. Почти. А там новая машина. Там новая, но зато это немец, понимаешь, это реальный автомобиль. Он еще 10 лет проедет спокойно. Ну не знаю. Смотри. Кожаный салон, настоящий автомат DSG. Что, даже Все дела. экранчик даже есть? Бля, братан, здесь даже... Понюхай, здесь даже машиной пахнет, понимаешь? Вот, комплектация 2 590.
Бәрі бар. Обогрев лобового стекла даже есть, братан, прикинь. Вот что надо еще. Короче, біз осы бейнебаянды бастар алдында мен авторынок деген, вообще авторынок іздеген сөйтсек, авторынок бізде жоқ екен ғой, как таковой. Бәрі осындай неге айналып кеткен, крытый авторынокқа айналып кетіпті ғой. Авторынокта тек қана бөлшектер ғана сатады. И болды сонымен. Так. 14-ті жақсы көретін жігіттер болса, мне мынандай тұр. Как гелик почти. Вон, кстати, Гелендваген стоит. Вот это настоящая тачка. Поло тур. 1 160 000. 2016 года. 10 лет машину. 158 000 пробег. 400 километров пробег всего лишь. Любимая казахами машина. Так, 2012 жылы 1 400 000 деп тұр. Мә, өлтіріп деп тонировать етіп тастапты ғой. Мә, қанша қыздың қанын ішкен мына машинаны құдай біледі енді. Короче, мен Рүстемге айтамын да, таста деймін бұл Қытайды. Алатын болсам, мынандай бір нормальный бір таңдап тұрып, міне Шкода тұр. Да? Шкода Рапид. 1,5 миллиона. 20-го года. Свежий. 93 000 жүріп тастаған екен. Передний привод, механик. Kia Rio. 2017 жылы 990 000 дейді. Ремонтқа берген ақшаның орнына осындай бір Kia Rio алуға болады екен. Kia Ceed. 890 000 рубль. 2014 жылы. Не керек саған басқа? 2017 жылы. Механика. Свежий. 2021 жылы. Kia Ceed. 2 290 000 рубль. Бензин 1,6. 79 000 жүріп тастаған. Автомат. Дисплеями, короче. Не, мынандай Hyundai Tucson тұр еще. Да, Tucson. 2021 жылы 73 000 жүріп тастаған. 3 190 000 рубль дейді. Машинаның иісі шығып тұр ғымнан ішінен. Конечно, айтамды таста не он шешесі, ем ол китайцы. Вариант көп тұр. 1,4, 150. 2,5, 135 000 жүріп тастаған 2020 жылы. Так, 2 490 000. Мынау 2 90 000, бірақ бұл бір жылға төмен. 2019 жыл, 2020 жылға. Қарай берсең көп қой, нормальный машиналар бар. Не, Nissan'ың тұр. Soul тұр міне. Короче, я пришел к выводу, что это в принципе одно и то же, только в разной упаковке. Что Haval, что Cherry, что Exit, что Jetour, что BLG, в принципе. Бәрі бір, просто сырты ғана басқа, ішінің бәрі бір. Что ты думаешь, Рустем? Я думаю, что китайский автомобиль уже, наверное, вполне хорош. Они, скорее всего, уже все свои детские болячки вылечили. И, скорее всего, догоняют уже корейских автомобилей производителей. Возможно, им еще чуть-чуть надо больше времени, чтобы догнать европейцев и японцев. Но с корейскими они уже почти вровень, наверное. По крайней мере, пока автомобиль новый, это все кажется именно так. Короче, ты за китайца. Ну, пока, да, смотрим на китайцев, если выбирать новый автомобиль.
Я считаю, что китайцы, во-первых, молодцы, потому что мы же столько моделей сегодня. Куртку, каншама модель көрдікші. Менеджер один сказал, что по умолчанию уже идет датчик мертвых зон, по умолчанию идет обогрев задних сидений, вот, по умолчанию идут еще какие-то моменты. Вот это действительно радует. Это прям... Мана менің көлігімде жоқ функциялар, Қытайдың көлігінде уже по умолчанию тұрғы. Вот это радует. Что касается качества и надежности, вот, сапасымен мына қауіпсіздігі туралы сөйлесетін болсақ, мен әлі дайын емеспін Қытайдың көлігіне. Сондықтан да мен Рүстемге айтамын, Рүстем, Қытайдың көлігін алмай-ақ қой. Вот, есің барда еліңді тап дейді. Вот, мен саған айтып жатырмын, Рүстем, пока не надо деп. Вот, но Рустем новый Қытайдың көлігін алғысы келіп отыр. Я хочу спросить у подписчиков, что они скажут. Рустем новый көлік алсын ба или ұсталынған немістің көлігін алсын ба? Соны комментарийда жазыңдаршы, Рустемге көмектесейік. Я тоже хочу узнать мнение, потому что выбор реально непростой. Из того, что сейчас предлагает китайский производитель, глаза разбегаются. А БУ автомобили из именитых производителей нужно смотреть еще, конечно. Құрметті жолдастар, комментарийге жазып жіберіңдер, біз пока кеттік ары қарай. Мына Чанган, Черри, Четғурдың ауруы жұқпай тұрып, короче, бұл жерден кетейік. А это что за марка вообще? Поер. Поер какой-то. Германавто Поер. Блин, их так много стало. Менде осы интернетте қаншама ролик тапқанмын, Рүстем. Машине 1200 километров стуканул мотор. Или 15 тысяч километров пробег, она полностью сгнила, ширп кеткен 15 000 километрде. Assalamu alaikum, жігіттер. Так, бүгін осындай проблема. Поршень клапан бәрі сынып кеткен. Астан өрт шығып, өртен. 009, это уже почти ребята все реставрировали, сделали. Нету запчастей оригинальных, нету. Нигде не могут найти и не могут, и нету их просто. Двигатель Чанган, 16 тысяч пробега, лег просто у человека, просто-напросто на ровном месте. Ехал в трассу, все, по гарантии не меняет, сказали, вы хреново бензин залили. И все, человек встал на контрактный двигатель 200 тысяч. Чанган ЮНИС, дилерская, на гарантии, слили моторное масло. Сейчас зальем наше. Ну, и вот видите, не хватает чего? А не хватает, ребят, катализатора на выброс. И клиента сняли с гарантии, сказали, что это не гарантийный случай. 34 тысячи пробег, 24 год, друзья. Это не гарантийный случай, сказали. До свидания. Что они вам сказали? Работа бесплатна, а покупайте катализатор за 250 тысяч? Нормально. Смотрите, что случилось с катализатором. На пробеге 34 тысячи. Xi Deluxe, 24 год, 30 тысяч пробег на машине. Такие моментики у нас есть. Такие. Вот она вся по швам пошла. 30 тысяч пробега. Усилитель крышки багажника на новом Хавал Джулион, это просто пиздец. Но это еще не все. Нам любезно оставили отпечаток мастера, который собирал этот автомобиль. Отпечатки пальцев. Наверное, это выглядело вот так. Один держал, другой красил. Конкретно мен туралы айтатын болсақ, жолдастар, көлігімді ремонттан шығарып алдым. Жалпы айтқанда 8,5 миллион теңге ремонтқа кетті. Ремонтын істеттіріп, от үйді оригинальный запчастар салып, лобовойында істеттіріп, алмастыратын нәрселерін бәрін алмастырып, машинаны жөнге келтіріп,
осы көлігімді әрі қарай Құдай қаласа аманшылық болса әлі де 3-4 жыл мініп теуіп конкретно жүруге болады. Мен өзім қазіргі таңда басқа көлікке ауыстыруға осы өзімнің көлігімді дайын емеспін. Менің ойымша басқа көліктер, білмеймін, Мерседеске үйренгесін ба енді. Құдайға шүкір енді бір жағынан. Құдайға шүкір бұндай возможностьтар барына. Осыған үйренгесін ба білмеймін енді. Мен қазір басқа көлікке отыруға дайын емеспін. Тойотаң болсын, я Lexus'ым болсын, я тем более Қытайдың көліктері туралы айтпаймын мен қазір. Мен басқа көліктерге отыруға дайын емеспін. Басқа көліктер туралы айтатын болсақ, жігіттер, бұл жерде бәрі өте оңай. Көтті қышытып, әңгімені езе берудің керегі жоқ. Әркім өзінің қалтасына қарай, өзінің сол көрпесіне қарай көсіледі. Қалтасына қарай көлік алады. Келесі бейнебаянымызда біз ақыры Рүстемге көлік сатып аламыз. Ол қазір ақшасын дайындауға кетті. Бұл бір. Екіншіден, жолдастар, біздің телеграм арнамыз бар. Соған жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Ол телеграм арнамызда мен өзім отырам, әңгімелесіп, пікірмен бөлісіп, жаңалықтармен бөлісіп, әңгіме айтып, со телеграм арнада кездесеміз. Закрепленный комментарийде астыда ссылкасын тастап кетіп, келіңіздер, жазылыңыздар, бірге әңгімелесеміз.